қы болсын сыйлы республика бүгін біздің студияда қонақтам, Қызыл Юрт ауылынан қараша шекеш Республикадың сыйлы ұқытушысы фатима амирбиевна матакаева қош келдіңіз фатима әмирбиевна сау бол динара айтып екен қайсы ауылда туғасыз динара мен туғамын Юрт ауылында ол Без районында тек бір ноғай ауылы оның ярасықлығын айтпаға мен сөз таппаймын оның шорылдаған еліншік суы даңыллары баулары оның ішінде яшайтаған әдемлері мен сондай әлемет ауылда туғанмын қайсы ерде мектепті бітіргенсіз мен мектепті бітірге мен өзімнің сол кішке некей ауылымда мен мектепке барғаман кішкей болып біз олдасылар үшеу бола деп үш қоңысы болата еік ем сосы бірінші класс ашылған заманда бізде школға барақпыз деп үшеуміз школға бардық О заманда орын орынбасары бізде матакаев әмирбик исаевич еді бізді қойдыряқ қойдыряқта болды тек біз үшеуміз барамыз деп үйде де ылап баратан едік біздің авай, авайларымыз қолымыздан бізді ысылап амир үйіне бардылар барып мына үш балады зат етсеңді де аляқсын деп қатырып сөзлерін беркіттілер Амир бисаевич о заманда айтты ашы, мен оларды қарайым бірай, олар өзлерін анда қайтып үргізтірлер қайтып оқырлар деп біздің бірінші оқытушымыз аминат якубовна сөйлегешкім аминат якубовна көтіре көзімнің алдынан кетпейді сонадай ярасықылы сонадай ұзын бойылы, сонадай кең байылы, таң адемеді. еді біздің басқа балалармен бірге алып көнеді. оқығанымыздың арасында біз тек бесеулер алып оқытаған едік ене сөйтіп үшеуміз де ктресінен күш... болып бірінші классқа барып отырдық онадан сон оқуға қайсы ерге түскенсіз сегізінші сегіз классты етімізілі оқып ұм, мен өзімнің қимасыммен бірге кедік мында черкесскиге пед бардық подготовительныйға м сонда мен түстім онда да дөрт елді ару оқып құтылдым оқыған елларым маған бекер айтаған еді неге десең мен сонадан соң оқытпаға бардым еркін юрт школасына ем педучилище берген білімдер маған бек керекті барғаныма ма бірінші класты берділер бірінші класты берділер менің классымда отыздан артық бала еді мен он ясындамын басында қиландым тек ө, балалар бір бек ақылы болып ма көрінділер олардың ата аналары да сондай ару мені анда ә, қош көріп ярдам етіп сөйтіп үркін юрт школасында мен бірінші класты оқыттым оннан соң бірінші кластан соң өзімнің кішкей сонды ярасық кішкей ауылыма қайтып келдім Өм, дері онда құлығы демен міне яшауда сайлауыңызға разы боласыз ба Разыман. міне бейіл мен школда құл құлғте танымға, құлғыты танымға ә, 40 жыл болды Ойланаман мен деп сол 40 жылды мен бос иберген деп неге десең мүні сөйледі менім шығарған балаларым бір күнде маған айтпайлар құры атымды деп олар маға сөйлеулер әмір биевна деп ұзаққа не мен, міне Мені сөйлі, менің алдында сен отырасың динара мен сені 5-ші 11-ші класс қашым оқытқаман. Ем ен сөйлі отырамын да саға қарап ішімнен үктемсүймен қайтып бір менің құлық еткенім менім саға білім бергенім бос кетке жоқ деп сен міне ші класста оныншы класста мында черкес қаласына республика олимпиадаларға керіп, бірінші орындарды алып тұрғасын Құрыс соны да ойлансам ойланамын е мен мына яшауда бос яшаға жоқпан деп алған кеспімге бек разымын бақытымға да бек разымын бізде школда мектепте балаларымыз көп сынасларда қатынасадылар бір елларда міне көп болмай фарида Есениева, сен оны білесін, сөйтіп республика олимпиадасына келіп бірінші орынды алып, алып москваға барды москвада Москва за сохранение родных языков деп оны казань қаласы еткен еді онда да орынды алып келді көп балалар өм, олимпиадаға келіп мында көп қайта орынлар алып кеткендер ем хабез районында міне қызыл юрттың балалары орын алып кегенер деселер көтере бек сүйіне әнем бос құлық өтке оқпан мына кеспімді бос сайлаға оқпан деп бір күнде неткен жоқпан қиланға жоқпан сөйтіп керек еді маға мына кеспіді алмаға сізге өм, сыйлы ат берілген қайда етімісілер үшін берілгенді? мен биыл сол сыйлы атты алдым бек сүдім. сосы ат берілгеніне бек сүйіндім бек қуандым ә, ойландым 40 жыл ә, мектепте бос құлық етке оқпан деп оқутушыларға ядязат сағынасыз оқытушыларға яңы келетанларға, зат сағынамын біріншіле балаларды сүймеу керек балаларды сүймесең бір затты бір затқа да итаятусымыады тоя оқытушы о сөйле міне әскерде солдатлардай оқытушы күндізді оқытушы кешеді оқытушы біз үйден үйге кетсек те со сол мектептің сұрауларын шешеміз үйде үйге тетрадьлар алып барамыз үйге пландарды жазамыз үйде а, міне білімлерін бекіт оқытушылар мен міне сөйле мен қырық өткен заманда да кеше үйде олтырып сөзліклерді ақтараман. бар сондай сөзлер ана тілдің оқытушы деген үшін ол көп затты прям білмейді де ә, сөзліктер тұрады столымда ем, амен мен әрбір сөзді сөзліктің ішінен ізлеймен. сөз байлығын байтпаға керек оқытушылар соқыр педучилищенің институттың білімлеріне қарамай өзі де отырып шалыспаға керек а келеатырған оқытушыларға яс әдемлерге мен деп айтамын сол айтқанымдай өзіліміне орыс тілінен болсын басқа предметлерден болсын интернетте көп зат бар ана тілінен ноғай тілінен интернетте бір затта оқ көтре затты алмаға керек болады бастан келеатырған оқытушылар болмаа кереклер біраз фантазиорлар. балалар сүйсін деп оларды балалар со предметті сүйсін деп Омаса, бала бала керек біраз үконмен икон болмай керек Қайым сөйтіп ойлаймына мен міне оқудың заманы келе сізден сұрағым келеді құлыққа қай қадей көңілмен барақсыз биыл құры биыл саулай қызыл мектептің оқытушылары оқытушылардың қо, көңілі бек үкон неге десең бұлтыр бізде әтілінде, бір бірикон капитальный ремонт школымыз мектебіміз сондай ярасық болған сондай ару болған біз былтыр оқыдық бір ө, неше айларды балаларға сөйтіп ярайды, іші қайды ярық құлық өткің келеді Дерестер құтылғаннан соң балаларды, оқытушылар да үйлерімізге де кеткімізде кемейді. оның ішінде бізде ұм, түрлі түрлі кружокларымыз бар міне мен юрмен ана тілінен кружокты Ем балалар, мен көп сағам спектакльдер театр еді бізде бізде балаларымыз бек сүйеділер спектакльдерде қатынаспаға сона да ярасық школдың ішінде олар көтіреді қонып қаламыз дер, деп ойланамын көңіліміз ару көңіліміз қонақ тек ашы, тек саулық болсын сонадай ару мектептің ішінде бек ару құлығы теріміз балалар бек ару оқыр деп сенемін а құлыққа қайтіп әзірленесіз міне сөйлегі заманда сөйлегі заманда міне біз отпускке кеттік балалар каникулға ә, кеттілер отпуск деген үшін біз құрменту салай оқытушылар да ақылымызды айландырамыз сосы елді біз қайтып қайтіп қолықеттік екен балаларға қайды білімдер бердік деп әрбір балады басыңда айландырасын. мына бала ә, ару білсін деп затып бейгер екен деп Азірленен мен міне ң мұратларым көп сол мұратларым толтырсам өзімге де разы бола Балалар мен озып айтқандай ө, көп бек сүйеділер спектакльдерді құр балаларды бізде оқытушыларымыз тілейлер бізде қатынассақ та бізде сонда ойнақта деп биыл спектакльдер салырмыз дейміз оқытушылармен балаларыман бірге онан соң міне әзірленудің ақында айтсам Ә, Бұлтырларда, ана озған жылларда менде міне ұ, ана тілі дерісте ә, дерістің басында бізде сөзлік диктант болады әрбір Ар кітаптың артында бар сөзліклер вот қайты әзірленемін міне ертен менде деріс болақ. мен сол сөзліктен бір темаға аламан сөзлерді ем сөздік диктантта деріс басланған заманда сол сөзлерді балларға айтаман. Язырамыз. жазып болғаннан соң мен оларға айтамын қала балалар книганың артында мынадай сөзлік бар ендісі жазған сөзлеріңізді соннан қарап өзіңіздің яңылысыларыңызды түзетіңіз балаларға ол құжырлы болады ол өзлерін олар өзлерін бір оқытушыдай көреділер озып кетсе бір бірлерінің тептерлерін ауыстыртамында бір бірінің құлығын қарайды ем соны қолдарына карандашты алып дептерлерде олардың яңылысыларын түзетіп белгі де саладылар сөйтіп те етеміз Оннан соң мен міне бұлтыр бастағанмын көшіру текстлерді көшіру Сен есіңде динара қайтып сіз көшіргеіз текстлерді балаларға ол құлық көтеру беке арайды мен міне келгенмін алтыншы классқа сол Русқа литература бар айтамын қала ашыңыз шығарыңыз сол книгаларыңызды аяңыз дей бір текстін кесегін ем қала соны көшіріңіз ноғай тіліне бірер балалар бар ол сөздерді ар бір сөзді мін деп көшіріп барсалар оның мәнесі қамайды. мен айтамын міне көресіз бе сіз деп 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 жазғансыз а имадың жоқ қала өзіңіз ойланшыңызда ана тілінде ол имады қайтып қайды қосымшалар қоспа олақ қайсы сөзді шығарып басқа сөзді сама қайсы сөзді бір бірімен орнынаман ауыстырма оляк. ол балаларды бек қызықсындырады Ем, сол құлықты мен тағыда етермен деп ойланамын Қаймын сондай өлерім бек көп бар Мұратлары мен менде қайдам көріміз алла берсе қайтып болаған. не десең балаларды үйретпеу керек ана тілін үйренмеге ана тілін білмеге кім айтақты өзінің ауылы ақында біз болмасақ сонда ярасыыы сөзлерді қолланып құр біз айтақпыз ауыл ярасылы сөзлерді құлланар үшін ана тілінде де керек сөзліклерді қарама керек біздің жазушылар бізде ноға жазушылары бек көп жазушылардың хабарларын повестілерін, романларын оқымай керек деп білемін міне сөйлегі заманда ғам, балалар солардың аналары аталары тілді үйренмеген намайдылар туған тілін сізде ауылы сондай мәселе бар ма ол мәселе сөйле көтерерде де бар деп білемін алдын алдын заманда міне мен яңы мектепке құлыққа келген заманда оан соңда бірнеше жыл кетті біз айт тұраыеік балаларға орысша сөйлеңіз та деп Ендіксі мен өзім ойланамын со орысшады білмей бойыңыз деймін. неге десең переменде балалар бір бірімен орысша сөйлейді деріс басланады мен сорау беремін балалар маға оны мәнесін аңламаймыз деп айтадылар Қайды қиын болады міне бір хабарды алып мен оқиман деп басласам балалар тоқтатадылар балалар мынауы біз аңламаймыз деп ем мен ноғайшадан ноғай тілінен көшіре мен орыс тіліне сол балалар соның мәнесін аңласынлар деп о заманда олар қызықсынып ол хабардың мәнесін қайтып бір аманда өйтіп дерісті берме бе қиын болады менде де алдымда программа бар мен ол хабарман толы етіп балаларма құлық өтпе а менің 45 бес тақиқам кетеді тек со хабарды оқып орыс тілде көшірмеге деп ана тілін үйретуге тек мектеп аз болады ана тілін үйреніп бастама үйден әйелден сөйле аталар ту әйелді слайды аналар аналар ұнамайлар, сосын оғай тілі затқа керекті бопосына деп міне бір жүрегімге қайтып бір тиеді менім дерісімнен балаларды жаздырадылар яз, русский нагайский деріслерге қайда барасыз сондай деріске барамыз мен айтамын орысларсызсыз ярамайды маған олардың өйтіп еткеннер сол бізге берілгенде со үм, үш саат емада үш саат біреуі оқу екеуі жазу ә да алып балады бала қот, бала сөйлеу үйренеік дерісте ноғай тілінде ана тілінде тезден мына сөйлей атырған кішкей балалар мінетлері кім екен біз бұрыннан бұрыннар ноғайлар түйді шашыранлар я түрлі түрлі қауғалар болып біз оқытушылар с ана тілін үйеткене сол ноғайларды біраз біріктірік боламыз үйдегі аналар әйелде балаларына со ана тілді үйреткілері келмейді қиын дейлер. мен айтамын біздің қарашай шеркеш республикада бірнеше тіл бар ішінде ең тынышы ең ярасығы ноғай тіл міне бізде ауылымызда міне еліншік суы ағадыще сол еліншік мен деп айтамын біздің ноғай тіліміз Енесу еліншіктің суы аққандай болып барады ерлап барады деймін оларға. соларға ол сондай еңіл, онаға ана тілін үйренмеге, онда к оқу керект аманда үйдегілер әйел намайды, баласы ана тілін үйренген Енесу бізде ең қиын сөйлі, ұң, мен деп айтаман балаларға міне менің кабинетім ноғай ана тілі кабинет. Босаға данияқа кірсеңіз тек ноғай тілінде сөйлеңіз деймін ана бетте ендіісі сүйгеніңіз болыңыз деп айтамын ана тілін үйренгілері келмейді Мені сөйлей, үлкен ә, патриотлық тема болмай керек де. сен қайдай патриотсың сенің балаң қайдай патриот егер ана тілін білмесе көтере затта намыс барады әйелден мектепте онаға біз айтамыз айтамыз үйретеміз де балады береміз үйге сен ана тіліңді анаңның тілін білмесең сен қайдай патриот боласың өзің еліңнің міне біз оқыған заманда өм, біз қайдай балалар болуымызды қайдай оқуш оқушылар болуымызды сөйлегілер аруым или біз заманда ару еді ме сіз замандағы балалар көтірі басқа балалар мен айтпа оақп сіз замандағы балалар ноғай балалар деп міне сөйлеммені мен, мен сізді оқыттым ден алып 11-ші классқа шейін сөйлем аға сізден соң берілген 5-ші класс бек қиланамыз ана тілін білмейміз Сіз сізбен көтере затта еңіледі сіз сауылай көтереңізде класста он бір бала да ноғай тілін бек біле таңеңіз. мен сізбен қиланған оқпын бір күнде изложениеді язваға диктантларды язваға хабарларды үйде оқып келеді әнеңіз мектепке келсеңіз оның хабарын айта әнеңіз а сөйлеге бесінші класстарман бесінші класспан ә, олар сөз ноғайша сөздерді аңламай мен олардың мен оққанымды орыс тіліне көшіріп бар, бараман. О заманда сол заманда олар оның мәнесін аңлайдыа сіз балаларға туған тілін үйренмеге қызықсындыру үшін қадей амалдармен қолданақ боласыз оларды қызық сындырмаға обще біз ұғ, міне маметекей журналы бізге бір сынаслар еверсе, он сияқпыз, деп, де 18, қлазға, әм, оның ішінде біз қатынас яқпыз деп те ойланамын мен 2018-ші екі жылда методикалық құланма шығардым сегізінші классқа м оның авторы боламын мен соны язған заманда да анда мен көп балаларға тыншаю тақиқасынне орысшадан ноғай тіліне көшірмеге деп ішінде көп ребустар да мен, ойланған заттарым бар етермен деп ойланамын қай күніңіз яқшы болсын сау болыңыз келгеніңізге бүгін бізде қонақта болды фатима мербиевна матакаева а мен сізбен амандасамын яқшылық баң қалыңыз